Басында монгол, кейінірек түркіленген 1240 жылдары рус князьдері жауланып алынғаннан кейін монгол империясының батыс бөлігінде орнаған хандық. Ол қазіргі Ресей, Украина, Молдова, Қазақстан және Кавказдың жерінде орналасқан шарықтау дәуірінде Алтын Орда шығыс Еуропаның Орал тауларынан Днепр өзенінің оң жақ жағалауына дейінгі жерлерді алып, Сібірге терең бойлап еніп жатты. Оңтүстігінде орданың жері Қара теңізбен, Кавказ тауларымен және Моңғол Хулагу мемлекетінің қол астындағы Персиямен шектескен. Бүгінде 750 жылдық тарихы бар. Алтын орданың сол кездегі жер аумағы бүгінгі Қазақстаннан 4 есе үлкен жерді алып жатқан. Алтын Орданың астанасы Сарай Бату, ал кейінірек Сарай Берке қаласы болды. Түрік деректерінде Батыр ханның әскерлері қыпшақтар деп аталса, Алтын Орданың халқы татарлар деп аталынған. Қазақстан әлемдік өркениетте өзіндік орнын алған ірі мемлекеттердің бірі. Кешегі бастауы Алтын Ордадан басталған киелі мемлекеттің қазіргі таңдағы хал ахуалы бәсекелестікке төтеп бере алатын үздік мемлекетке айналуында. Діні мен дәстүрін қатар алып жүрген қазақ елі 21-ші ғасыр көшбасшысына айналуда. Оның барлығы ерен еңбек пен тарих тоқсуында. Ел үшін ер алдындағы ауыр міндет жүктелгені қай заманнан болсын келе жатқан ауыр міндет екені баршамызға анық. Кешегі батырларымыз Алтын Орда сарбаздары тек Алтын Орданы емес, біздің елімізді қорғады. Біз Талдықорған агротехникалық колледжі тәуелсіздік тірегім отан тарихындағы 30 жыл жобасы аясындағы өткізіліп отырған Алтын Орда атты челленджді Көксу ауыл шаруашылық колледжіне жолдаймыз.